Осы жылдың басында Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі елдер ипотекасы бағдарламасын іске қосуы тиіс болатын. Алайда ол карантинге байланысты кейінге шегерілді. Елдерге арналған несие қанша пайызбен беріледі? Осы және өзге де маңызды сұрақтарға арнайы маман Марина Орынбаева жауап береді. Марина, біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күй бәрі жақсы ғой. Жақсы, рахмет. Енді осындай бір ерекше күшті бір қуанышты жаңалықпен келіп отырсыз. Әйелдерге арналған ипотека. Ол қандай бағдарлама, несімен ерекшеленеді? Соны айтып берсеңіз бізге. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі таң қалдырып әлі тоқтамай жатыр деуге болады. Енді елімізде келесі жылы іске қосылатын бұл бағдарламаның басты мақсаты тұрғын үйді қаржыландырудағы әйелдердің жаңа гендерлік теңдікті қолдау жобасы болып табылады. Бұл жобаға Азия Даму банкі тарапынан қаржылық несие бөлініп отыр. Енді басты мақсат жаңағы елімізде 9 миллионға жуық әйел азаматы бар. Оның жаңағы тең жартысы делік еңбекке қабілетті. Енді көп жағдайда біліп отырасыздар, отбасындағы басты жаңағы қаржы табушы болмаса жаңа асыраушы болып әйел адам кейде табылады көп жағдайда. Сондықтан осы әйелдер қауымын қолдау есебінде осындай бағдарлама іске қосылмақшы. Жаңа бағдарламамен 4000-ға жуық әйел жеңіл ипотека рәсімдей алады, шарттары қандай оны? Енді бұл жерде шарттары 200 мың теңгеге дейін табыс мөлшері болса, онда бастапқы жарна 15%-бен бұл бағдарлама қатыса алады. Егер де табыс мөлшері 200 мыңнан асатын болса, онда бастапқы жарна 20%-бен қатыса алады. Енді табыс мөлшері емесі бойынша да шектеме бар, 320 мың теңгеден аспауы қажет. Және 30 миллион көлемінде бірінші нарықтан, екінші нарықтан үй ала алады. Және бұл бағдарлама бойынша жаңағы бізге қаржы бөліп отқан Азия Даму банкінің басты шарты болатын. Ол шарт жаңа бөлініп отқан қаржының 40% ол жаңа үлкен қалаларға арналған, ал 60% көлемі ол аймақтарға арналған. Сол аймақтардан қаржыландыру бірінші кезекте басталу қажет. Бағдарлама негізі іске асырылды, қазірден бастап құжат рәсімдей беруге болады, иә? Мерзімдері белгіленген бе? Бағдарламаның шарттары белгіленген, банк оған дайын өз тарапынан. Бірақ бағдарламаның құжат қабылдау және жаңағы шарттарын қарастыру келесі жылдың басында басталады. Басынан бастап, сосын қай мерзімге дейін жалғасады? Енді бұл жерде қаржы көлеміне байланысты ғой. Қанша өтініш болады? Соған байланысты. Соған байланысты. Негізі қай қалаларға басымырақ ипотека, мысалы осы ипотеканы рәсімдеуге? Барлық қалаларға бірдей ма? Барлық қалаларға бірдей. 30% жаңа 30 миллион көлемінде үйдің бағасы белгіленген. Содан аспау қажет. Бірінші, екінші нарық бағаны қайталап айтып өткендей. Енді Нұр-Сұлтан, Ақтау, Атырау қалалары сияқты үлкен қалаларға жаңағы осы бөлінген ақшаның 40% ғана бөлініп отырады. Алдын ала бөлінген есебі бар. Демек, осы жылды аман есен өткерейік, келес жылдың басынан бастап, бәріміз жаңағы осы бағдарламаға қатысып, көруге болады, иә? Әрине, әрине. Егер де жаңағы өздеріңіздің табыс мөлшерлемелеріңіз сәйкес келіп жатса, және осы жаңа баспанаға сұранысыңыз болып жатса, енді бұл жерде пайыз мөлшерлемесі 12% көрсетілген, бірақ біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкі стандартты бағдарламасы бойынша бұл пайыз мөлшерлемесі төмендейді бір шама уақыттан кейін. Оның әр азаматтың келген жаңағы табыс жағдайын дәлелдеген кезде есептеліп беріледі. Тағы да шарттарда мысалы мынадай бір ақпарат бар ма? Жаңағы құжатты рәсімдеуге ниет білдірген әйелде осыған дейін үй болса бола ма қатысуға? Енді қазір шарттар бойынша бастапқы үй болмау қажет деп көрсетілген. Енді бағдарлама іске қосылған кезде мүмкін тағы да өзгерістер болып жатады, оны алдын ала хабарлаймыз. Әлі де жаңалықтар болады, иә? Әрине. Одан кейін тағы да бір жақсы жаңалық бар алматылықтар үшін, иә? Яғни алматылықтар жалдамалы пәтерге қол жеткізе алады. Қалай іріктеледі? Алматыда, иә. Осыған дейін енді Нұр-Сұлтанда болды ғой былтыр. Енді Алматыда. Енді бұл бағдарламаның әкімдік тарапынан өткізіледі, Алматы әкімдігінің тарапынан. Жалдамалы пәтер 29 жасқа дейінгі жастарға беріледі. Енді басты шарттары ол жұмыс болу қажет, және табыс мөлшерлемесі 40 айлық есептік көрсеткішіне сәйкес келу керек. Атында үй болмау керек. Алматы қаласы бойынша 2 жылдық мекенжай тіркелімі болу керек міндетті түрде. Және бұл балдық есеппен көрсетіледі, конкурс болғандықтан.
сондықтан белгілі бір мамандық иелеріне бал көбірек беріледі, оны жаңағы Алматы жастары сайты арқылы білуге болады жаңағы шарттарын. Енді бұл жерде айта кететіні, біздің Нұрсұлтан қаласы бойынша өткенде Алматы Нұрсұлтан жастары бойынша бағдарламада біздің айтатынымыз, сіздерге бұл бағдарлама 5 жылға жалдамалы пәтер ретінде беріледі. 5 жылдан кейін сіздер ол баспананы босатып, өздеріңіз ары қарай өздеріңізді баспанамен қамтамасыз ету қажетсіздер. Сондықтан Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің айтатыны, сол 5 жылды бостан босқа өткізбей, ақша жинау. Себебі 5 жылдың ішінде сіз үлкен дәрежеге жетесіз, егер де жаңағы айма-ай толықтырып отсаңыздар өздеріңіз депозиттік шотыңызды. Сонда табыс жаңағы табыс деңгейін дәлелдеу және растау бойынша жеңілдіктер өте көп болады. 5 жылдан кейін Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде несиеге баспана рәсімдесе. Яғни жастардың, алматылық жастардың осындай бір күшті бір мүмкіндігі бар. Мүмкіндігі бар. Сол мүмкіндікті пайдалану қажет. Ақша жинап, қаражат жинап, кейін өзінің пәтерін алып көшу деген сияқты, иә? Енді бұл бағдарламаның басты көздеген мақсаты ол қазіргі нарықта беріліп жатқан жалдамалы пәтердің бағасы өте үлкен. Сондықтан жастарға бір қолдау ретінде аймай төлейтін жалдамалы пәтердің ақысы төмендетілген. Бірақ соны ескере отырып, жастар жаңағы 5 жылды бостан босқа өткізбесе деген ниет бар. Мінекей осындай ерекше екі жаңалық бізде Тұрғын үй жинақ банкінің тарапынан. Қымбатты көрермендер, сондықтан да қапы қалмаңыздар дейміз осындай ерекше бір мүмкіндіктің болғанында. Көп рахмет, Марина ханым, бізге келіп, осындай бір жаңалықтармен, ақпараттармен бөліскеніңіз үшін таң нұрлы болсын. Таңыңыз бүгін ерекше басталды Таң Шолпаннан. Иә, әрине. Құрметті көрермен, бізде қызық әлі де көп, олай болса, хабарымыздан алыстамаңыздар.